Ал бүгін президент Нұрсұлтан Назарбаев жылдағы дәстүр бойынша 7 мамыр отан қорғаушылар күніне орай бір топ әскерлер мен құқық қорғау салас қызметкерлерінің шенін өсіріп, мемлекеттік наградалармен марапаттады. Биыл қарулы күштердің қатарына 15 генерал қосылып, 20 шенді мемлекеттік наградаларға ие болды. Нұрсұлтан Назарбаев жоғары құрмет иелерін құттықтап, офицерлер сымдай тартылған сымбатымен өзгелерге үлгі болу керектігін атап өтті. 7 мамыр отан қорғаушылар күні қарсаңында Ақордаға аймақтардағы әскерилер жиналды. Қазғатар тізілген шенділер бүгін камерамен тілшілердің назарында. Ал сап түзеген лауазымды тұлғаларды үкімет басшысы Кәрім Мәсімов бастап, қорғаныс министрі Серік Ахметов аяқтапты. Міне көп күттірмей президент ісіне мықты қызметін абыроймен атқарған 15 әскериге генерал атағын табыс етті. Жоғары шенге ие болған лауазымды тұлғалар қатарында қорғаныс министрінің орынбасары Марат Ахметжанов, Алматы қаласы ішкі істер департаменті бастығы Серік Күдебаев және ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары Самат Сатыбалдыұлы да бар. Енді генерал шенін иықта көтеріп жүру үшін қызметін мүлтіксіз атқарып, ел алдында жоғары дәрежеде болуы керек. Әрқашанда мүлтіксіз орындауға дайынбыз. Қарулы күштердің кәсібилігіне ертең өтетін шеруден соң баға берем деген президент бұдан кейін 20 әскериге мемлекеттік награда табыстады. Мұндай құрметке биыл қорғаныс, ішкі істер, төтенше жағдай және құқық қорғау саласында батыл қадамдарымен көзге түскен 20 азамат ие болды. Олардың ерліктерін енді президенттің өзі табыстаған даңқ, айбын ордендері мен ерлігі үшін жауынгерлік ерлігі үшін медальдері дәлелдемек. Араларында 2-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталған жалғыз әйел мемлекеттік күзет қызметкері. Это очень ответственно, прежде всего. Это настолько ответственно, что, получая от лидера нации награду, нужно думать в два раза больше, нужно нести ответственность в два раза больше. Жоғары дәрежелі әскери атақталған шенділерге президент ең алдымен елге адал қызмет ету керектігін қадап айтты. Генералдар мен мемлекеттік награда иелері енді берілген марапатқа лайық, мінсіз жұмыс деп өзгелерге өнеге болуы тиіс. Және Нұрсұлтан Назарбаев офицерлердің тартылған сымдай сымбатымен үлгі болу керектігін ерекше атап өтті. Мужчины, офицеры должны соблюдать внешний вид. Не расширять ремни, а чтобы с каждым годом их становилось все короче. Тогда военная форма на вас будет привлекательным, и это вообще правильно. Желаю успеха, с праздником. Кәсібіне адал, ісіне мығым әскерилер енді ертең отан қорғаушылар күніне орай өтетін әскерилер шеруіне қатыспақ. Қазақ елі алаңында өтет деп жоспарланған жауынгерлер шеруіне бас қолбасшы Нұрсұлтан Назарбаев пен еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған 3500-ға жуық сарбаз қатысады деп жоспарланып отыр. Гүлбану Оняқсы, Санат Иманғали, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Астана.